Мен мен түр мен любой сан рөліне алмайды ғой. Маған негізі рост күші екен кредит төлемей өмір сүрген деп ойлаймын ше. Қарыз деген тема өте андай мен үшін не дейді триггер ететін тема ғой. Өмір бақи адамдардан қорқып өмір сүрдім десем болады. Махаббат деген нәрсе негізі жоқ деп. Махаббат барға бар жоққа жоқ деп отырсыз. Махаббат деген нәрсе жоқ қой негізі шынымен де. Адамға белгілі бір адаммен отқандағы өзінің состояниесі ұнайды. Мен бұндай нәрсе айтамын деп ешқашан іш қызысам түсіме кірген жоқ. Мүлдем. Әр әйелдің ерекшелігі оның көп қырлы бола білуінде. Қалыңдық, келін, болашақ ана. Ана, көп балалы ана, бизнес вуман. Осының барлығын біз әйелдерге арналған ең үздік мамски әңгіме YouTube каналында талқылаймыз. Барлықтарыңызға сәлем. Бұл мамски әңгіме арнасы және бүгін бізде қонақта Айшолпан Байтүгел. Мамски әңгімеде Айшолпан не ғып жүр деген сұраққа жауап берейін. Бізде self-made Айдары бар, оны білетін шығарсыздар. Ол жерде тек қана мамски әңгіме ғана емес, жалпы жетістікке жеткен арулардың өмірі жайлы сөйлесеміз. Соған сені шақырдым. Көптен көп рахмет. Бүгін сенмен бірге табиғат аясында ботаникалық бақта әдемі сұхбат жазу бұйырған екен. Қош келдің. Рахмет көп-көп. Мамски әңгіме мені осындай негізі көретін подкасттардың саны ішіндегі ең маған ұнайтыны көріп жүргенім. Әне? Бірақ self-made туралы мен білмеппін. Мен білмегенмін басында. Сондықтан баста менде де сондай сұрақ болды. Неге деп мені шақырды деп. Содан кейін барып өзім мақтарып қарап түсіндім, что сіздердің жазуларыңыз бойынша негізі сұхбат беруге мен бүлдем қарсымын десе де. Иә, оны білем. Негізі сен көп келісе бермейсің, бірақ бүгін келістің. Иә. Неге? Авторитет қандай отыр? Осы әңгімеге келгенде ше. Көңіл күйің қалай өзі? Жақсы. Күшті болып тұрсың, әдемі болып. Рахмет. Жақында сенің сериалың шықты. Қазір жүріп жатыр негізі. Күзде келген көктем атты сериал. Сол жерде сен жаңағы особенный ребенок дейміз ғой, иә? Сондай баланың образын алып шыққансың. Және соған тәнті болдым. Рахмет. Сен енді профессионалды актриса емессің, бірақ соған қарамастан өте керемет алып шыққансың. Қалай дайындалдың? Негізі өзім негізі қынжылам іштей мен профессиональный актриса болмағанда. Қынжылма. Өйткені өте қиын. Мықты профессиональный актерлармен ойнаған қиын, және де мен енді әлеуметтік желі жүргізгеннен кейін маған көп нәрселер келеді, негативтер келеді. Жаңағы осы блогерлар пайда болды кинода деген сияқты, сондықтан үнемі менде қорқыныш болатын мына жерінде. Мүмкін керек емес дегендей, бірақ енді ойлаймын құдайдың беріп тұрған маған бір мүмкіншілігі шығар, соны пайдалануым керек деп міндетті түрде. Сондықтан бұл жолы мен өзім ішімде сондай запрос болған негізі. Бір осы күнге дейін эпизод көбінесе эпизодтарға түстім мен келін жаннан кейін. Сол кезде барлығы айтатын тұған, бұл тек ой кіліп прикольный киноларға шақырады. Толық болғаннан кейін тек күлкілі киноларда ғана ойнайды, одан артық ешқандай образ сомдай алмайды деп. Сол кездері өзім ойлайтын ішімнен, мені енді барлығы 99% тек комедийный рөлге шақырады. Енді шақырған жерге барамын міндетті түрде, өтіп жатсам егер кастингтен, бірақ басқаша образдарға мүлдем шақырмайтын. Енді мен түрім, мен любой сан рөліне алмайды ғой. Ойланбайды. Сосын бұл кино индустрияда көбісі 90% ол комедия түсірілетіні барлығы. Сондықтан комедийный рөлдерге шақырады. Сол кезде ішімде запрос болған тау, менде мені сондай рөлге шақырса екен деген. Сосын маған Гүлнұр Мамасарипова айтты, хабарласты, осындай сериал түсіргелі жатырмын. Осындай рөл бар, мен сені сол рөлде көремін, көріп тұрмын, сен алып шыға аласың, бірақ ол жерде актерский игра керек, өзіңе күмәндамасаң келіспе деді маған. И мен ойландым, мен бірден иә деп жауап бердім. Өйткені андай айтады ғой, бұл өмір қазір жалмаңдаған адамдарды жақсы көреді дейді ғой. Аузың ашылып жүре берсең мән киіп сөйтіп қалып кетесің деп. Сондықтан мен тұрдым да, қолынан келеді деп айттым. Сосын қорықтым, бірақ 2 ай, 1.5 айдай уақытым болды дайындалуға. Қатты қорықтым, өйткені сөгуі мүмкін, неше қанша адам көреді ол, обычный рөл емес, ол ауру баланың рөлін. Мен өзім жаңағы жан жағымда туысқандарым арасында ондай бала жоқ, сондықтан маған өте қиын болды, бірақ келістім. 1.5 ай дайындалдым, мұғалім іздедім,
біріншіден мұғалім таптым. 10 күндей курсқа бардым. Одан кейін ауру балаларды қарадым. Одан кейін 12 шақты кино көрдім. Сондай сол менің рөліндегі персонажымды ауырмен ауыратын. Олар қалай өздерін ұстайды ортада, көпшілікте деген сияқты. Сөйтіп дайындалдым. Ал мынаны қайдан тауып алдың? Мынаны? А, осында тауығам көпсі. Кейбір байқап отырсыз, сериалдарда кейбір жерлерде Тойжанның осы әрекеті агрессивный емес, кейбір жерлерде қатты агрессивный. Ол өзін қайсы адаммен өзін қалай айтсам, қобалжып ұстағаны, өзін атасы мен әпкесінің қасында өзін жеңіл ұстағаны, соның барлығын білдіреді негізі. Мен байқағаным, олар осылай өзінің тревожностінде айтады ма, соны басады. Үрейді басады. Міндетті түрде ол жерде сақина тұрады. Өйткені мен ойлайым, әр нәрседе кинода оправдание деген болады. Белгілі бір киіміне, белгілі бір әрекетіне ол оправдание. Мен өзімді осылайынан қазір травмировать еткен сайын, мен мүмкін әпкем осылай сақина кигізіп қойды дегендей. Сондықтан солай образ шықты. Енді білмеймін, көрермен қалай қабылдады. Мен тіпті комментарий оқуға да қорқам, шынымды айтсам. Мүлдем оқымаймын. Жақсы қабылдап жатыр. Көрермен өте жақсы қабылдап жатыр. Оқымаймын, мүлдем, өйткені мен жүрекке қатты қабылдаймын ондай нәрселерді. Сосын айтады ғой, 1000 комментарийдің 900-ы жақсы, 999 жақсы болып, біреуі жаман болып қалса, сол нәрсеге тіреліп қаласың да. Сондықтан барымды салдым. Иә. Қатты дайындалдым, сол үмітім ақталатын шығар. Кем дегенде өзімнің алдында өзімнің жаңағы талпынысымды ақтадым деп ойлаймын. Барынша күшім салдым. Көңілінен шықтым ба өзіңнің? Көңіліне шық деп ойлаймын, өйткені Тойжан туралы даже актерлардың арасында дайындық кезінде, мына ауру қызды ойнайды, ауру қыз осы деп айтқан кезде мен көңіліме тиіп қалатын тұғын. Ол менің персонажым болған мен. Yeah. Және мына белгі менде көп телефонмен сөйлесіп отқан кезде бөлек кинодан уақыт сол кезде қалып қоя бастады. Сосын мен қорқа да бастадым. Штамп болып қалады деп. Штамп болып қалады деп. Өйткені ана сөз қайталау деген нәрселер менде қиындық тудырды. Келесі эпизодтарға бар жүргенімде. Иә. Той. Яғни сөз қайталайды ғой сенің кейіпкерің. Ал достарың, әке шешең қалай қабылдады? Жақындарың? Иә, жақындарым мүлдем. Мен сол әке шешеммен ондай нәрселерді мүлдем ақылдаспайды екен. Жоқ, жақсы. Ал қабылдағаны қалай болды? Ой, мамам өзі андай білмеймін, папам вообще кино көрмейді мүлдем. Ол кісі ондайға қатысы да жоқ. Мен Алматыға кетіп бара жатқан кезде киноға кетіп бара жатқанын мүлде білмейтін әкем. Ал мамам мүлдем күшті ойнап жатсың, болмаса жақсы алып шықсың, ондай мүлдем айтқан емес. Бірақ күнде көріп жатырық деп айтады, өте қызықты деп кино болды. Негізі енді сен Қызылорданың қызысың. Әкең күзетші, анаң есепші, қарапайым отбасынан шыққан қызсың. Self-made, самородық дейді сендер, сен сияқты адамдарды. Яғни ол тек қана өзінің талантына, талабына ғана сенген адам, сен сияқты жаңағы жарып, өтіп, үлкен қалаға келдің. Енді о бастан сен биологсың. Ал қалай, блокқа қалай келе бастадың? Биологпын, мұғаліммін, негізі білмеймін, біздің обществада негізі андай мұғалім мамандығын оқығанға жұмыс істеген келген жоқ десе бірден андай не серьезный қабылдай ма, барлығы сөйтіп таңдаған мамандығында. Бізде Қазақстанда мүлдем жастар өзінің мамандығын қазіргілер шығар, 2000-нан кейін туған. Бізге дейінгілері ондай выбор деген нәрсе болған жоқ. 99%-ымызда біз қай жерге барасың деп сол жерде оқыдық. Мысалы менде Алматыға оқытуға мен әке шешемнің қаражат жетпегендіктен мен Қызылордада қалуым керек болды. Қызылордада 2 мамандық болды. Ол биолог мұғалім мамандығы, болмаса психолог. Мен ойлаймын, ол кезде қазір болса мен психолог таңдайтын едім деп. Өйткені ол кезде психолог деген вообще актуальный нәрсе емес тұғын, мүлдем. И биолог болып түстім, маған ұнаған жоқ, мен бірден әке шешеме айттым, мен жұмыс істемеймін дедім. Олар не дейді? Енді сөйтіп жұмыс істеймін, онда өз күніңді өзің көр деп сөйтіп жұмыс істеп жүрдім. Сөйтіп магазинде сатушы болдым. Мектеп кезінде магазинде сатушы болып істедім кешке қарай. Содан кейін университет кезінде де сатушы болып жұмыс істедім. Өз оқуымды өзім төледім. Иә. Сөйтіп сатушы болып жүріп, содан кейін мектеп оқуды бітіргеннен кейін тағы да 2 жыл сатушы болып, одан кейін торговый представитель болдым. Торговый представитель деген ол магазиндерді аралап, өзінің продукциясын предлагать ететін адамдар. Сөйтіп 4 жыл жұмыс жасадым. 4 жыл. Иә, 4 жыл жұмыс жасадым. Бірақ менде қатты выгорание болды сол кезде. Содан шықты негізі TikTok. Выгорание деген адам негізі қалай айтсам екен,
өзіңнің қатарластарыңның қалып баратқанын сезінесің ғой. Сол кезде пайда болады екен негізі. Олар яғни университет бітірді, арғы жаңағы мамандық бойынша жұмыс істей бастады, ал сен жаңағы сатушы болып сол жақта қалдың деген сияқты бір не болды, е? Үрей болды, е? Үрей болғанда сен оны түсінесің, финансовый планда даже. Өйткені ол кісілер состоявшийся болып көрінеді таңдай, өздері тұлға болып, ақша тауып, белгілі бір жерлерде қызмет атқарып жүргеннен кейін, және басқа қалаларға шығып жүргеннен кейін мен түсіндім. Мен болды, артта қалдым. Менде сол кезде выгорание басады, және мен өте қатты қысылатын тұғым, сатушы болып, торговый представитель болып істегенде, өйткені мен мектепте де өте жақсы оқыған қызбын. Қатарымды алды, белсенді қыз болдым. Сондықтан мұғалімдерден менен күтпеген шығар деп ойлаймын. Ондай болады деп. Бірақ сол кезде переломный момент болды. Мен торговый представитель істеп жүрген кезде 4 жыл бой менде қалай айтсам екен, менікі емес мынау мүлдем деген сознаниемен өмір сүрдім. Не жай, не үшін жүрім, осы жерде жүрім, жай ғана жүрім деген ойлар болған шығар. Тек күн көріс, тек кредитіме жетсе болды. Қазір ойлап қарасам, негізі маған негізі роскошь екен кредит төлемей өмір сүрген деп ойлаймын ше. Өйткені сол кездері кәдімгідей мен ақшам адамда негізі любой жасөспірімде өзің тауып отқан ақысынан артық өзінің өмір сүруіне ақша қалмаса ол күйеді негізі. Барлық кредитке кетеді. Мен мысалы 180 мың айлық алсам, соның барлығы 180-170 мың кредитке кететін тұғын. Ал қандай кредит сонда? Неге алдың? Оқуымды бітірдім, бітіргеннен кейін өзімнің шаруаларым бар, өстіп бір жерлерге шақырады, ол жерлерге сатушы болып жүргенде аз ақша аласың, ол жетпейді, үйге көмектескің келеді қыз бала болғаннан кейін. Сосын жаңа торговый представитель болып жүрген кезде өте капризный заттар болатын тұғын, өтпейтін мүлдем. Сол заттарды планды орындау үшін өтіп сататын тұғын, болмаса өз ақшама сатып алатын тұғын да, олардың бәрін магазиндер қарызға беріп тастайтын. Ол магазиндер сосын жинай алмаймын қарызын, болмаса кішкентай мелочь ұстап береді 1000-2000 теңгелеп, ол жұмсалып кетеді. Сөйтіп жүрген кезде мен қарызға батып кеттім. Қатты қарызға кірдім. Енді қарыз деген тема өте андай мен үшін не дейді, триггер ететін тема ғой. Сол кезде мен түсіндім, бірдеңе істеу керек. Ол кезде ұяттың бәрі сейілді. Мен бұрыннан білетін тұғым өзімнің сондай қабілетім барына бір квн бамыз күлдіре алатын ортамда сондай тұғым, бір екі танысым айтатын тұғым, сен қолыңнан келеді, сен сондай істей аласың. Бірақ мен мына жерімде бір ұят тұратын тұғым, қой мен өйтіп күлкі болып жүре алмаймын, мен өзім серьезно ұстайын деген сияқты. Сондықтан істей алмай жүрдім да, бірақ ақшаға тірелген кезде болды, бәрі ұяттың бәрі сейіледі екен ғой. Маған главное күнде тиктоктан бір стримнен бір 5000-10000 теңге тауып отырсам болды, бітті мен өмір осылай ары қарай күйге тиіп кетемін, үй сосын декретке шығамын, бала туып отырамын, болды. Аха, сенде сондай потолок болды, иә? Потолок мене бітті. Өмірім потолок сол болды. Үйде отырсам болды. Әйтеуір біреуге тиіп алсам болды. Бізде негізі региондарда, қазақтың қыздарында, сонымен Юктан, мысалы, оңтүстік жақтан бізде сондай нәрсе бар. Тек үйлен, бала ту болды. Бұл сенің мақсатың, миссияң болды. Сонымен, сонымен бұл бақыттың потологы, иә? Сосын сөйтіп тикток түсіре бастадым. Бастан стримге кіремін, барлығын істеймін, стримде ақша табатын, жұрттар подарка береді, ол подарка ақша болатын. Сөйтем да видео түсіріп жүремін, бірінші влог түсіре бастаймын, салмақ арықтап отырмын, ол өтпейді. Одан неше түрлі шаншар деген бізде күлдіргілер бар, сол уақыттың звуктарын салып түсемін, тренд болып жатқан звуктар түсемін, ешқайсысы өтпейді. Сөйтіп жүрген кезімде бір күні 3 минуттық макияж деген орысша аудиторияларының арасында, біздің қазақ аудитория, бірақ орысша жүргізетіндер арасында хит болып жатты да, сосын мен ойладым, неге мен түсірмеске қазақша деп. Тез түсірдім да, салып жүрдім. Сол кезде салып жатқан кезде историясына ма салдым, осы видеом атып жатыр екен, азанға дейін 1000 подписчик жиналса екен, мен стримге тегін кіремін деп. Стримге кіре аласың 1000 подписчик болса. Азан тұрсам 10 подписчик тұр екен тиктокта. Сосын өзім аузыма ашылып. Қандай сезімде болдың? Әше үйдегілерім араласқым келмей қалды. Бірден ше жаман екен ғой негізі сондай чисто деген ше. Оның подписчик деген ол деген потолок қой бізде. Алматыда ондай блогерлар көп болса да, қызылордада да ондай жоқ. Аз енді жоқ болған. Сөйтіп үйдегілерім араласқым келмей, холодильниктен андай завтрактар іздеп, авокадо жоқ екен деп, қалмаса мен тамақ жеп отырамын ғой. Сөйтіп оқушыларым деппін ғой, мен подписчиктерім жаза бастады. Тағы түсір, тағы түсір, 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 түсір. И мен түсіре беремін, түсіре беремін, түсіремін. Солай барлығы ата берді да. И бір күні мама соның қатар бәрібір де үлкен кісілер біздің оны серьезно қабылдамайды ол нәрсені. Тіпті мынандай болған екен, иә, туыстарың арасында ойбай мына қыз боянып түсіп жүр, енді күйеуге кім алады деген. Мен мамамды сөккен, мамажан, мамам туыстары боянғанда күйеуге кім алады деп жазған екен. Бізде сондай негізі.
мамам түсіккен мен бастап сұрып жүрген кезде, қызың маймыл болды, енді кім алады оны, жаңағыдай, ол ешкім енді мұғалім болып алмайды оны жұмысқа деп, сөйтіп айтқан кездер болды, сосын мама ол кісілерге ұрсып бердім деген, сосын түсіре бер деді маған, өзің білесің түсіре бер. Сосын мен түсіріп жүрдім, и мама қатарынан бәрібір серьезно қабылдамады ол нәрсені, айтты, сен психологтарды оқы, психологтарды оқы, сол кезде Айнұр Тұрсынбай мен Құралай хан деген хит болады. Күнде азынан кешке дейін екеуміз мама екі жақтан. Несінші жыл ол? Так, 22-ші жыл. Ага, ага. 22 жылдың басынан бастап мен 3-4 ай прямой эфирлерін қосып қоямын. Пандемия кез, пандемиядан өткеннен кейін, иә. Ага. Пандемияда вообще қиналып қалдық қой біз деген, жұмыс жоқ. Ақша жоқ вообще. Қиналып қалдық, сонымен мама айтты, психологтар тыңда, сен сөйтіп өсесің, оказывается, мышлениені өзгерту керек екен деп. Негізі бізде вообще психология келмей тұрып, біз білмейді екенбіз ондай нәрсені, баяғы кісілер сол өмір сүре берген ғой. Қалай айтсам екен, түсіндіре алмаймын, қазір психология келіп мүмкін қиналып кеттік па деп те ойлаймын. Оқып жатырмын, оқып жатырмын ғой, ештеңе өзгермейді. Жағы бір күн айтады, ақша жинау керек, артыңда бір залып запасной нең тұрып подушкаң болу керек. Бір күн айтады, ертесін сол жағы ақшаны бір күнде өмір сүріп, адам ертеңін ойламау керек, ертең не болатынын білмейсің дейді. Алса біреудің несін ала жібін аттама, короче, сен сол кезде жақсы болады, жолың ашық болады дейді. Оны аттамадық. Біреуді өсек демеді, өсек айтуды қойдық. Сосын іштеңе ойламайтын болдық. Ақшаның бәрін бір күнде жаратып тастайтын кішкентай табасың ғой, 5 мың теңгем, 3 мың теңгем. Соның бәрін жаратып тастайтын сөйтіп жүрген кезде орындалмайды ғой, короче. Іштеңе. Сөйтіп соны айттым мен. Рилсқа салдың. Иә, істеп жатырық, тиктокқа салдым. Ауырды, артқа кетіп бара жатқан сияқтымын деп, арманым орындалмақ, арманым жете алмай баратын деп, одан замай. Сөйтіп айтқан кезде соны біреу алады да сахаран етіп WhatsApp-та таратқан екен. Сөйтіп соны Құралай ханым өзіне пост қып салады. И сол кезде маған бір күнде 15 мың подписчик келді. Instagram, өзің Instagram-дан подписчик жоқ. Сол кезден көп адам подписаться етеді. Күніге 4-5 мың адам жазылып отырады. Сал, осында сал деп. Сөйтем үлкен поколение ол Instagram-да отырады екен. Иә. Сол кісілерге қызық екен да. Сосын сол жаққа сала бастадым күнде. Сөйтіп Instagram-ы күнде где-то бір аптаның ішінде 50 мың подписчик солай жинала бастады. Бір аптаның ішінде 50 мың. Вау. Аха. Звезда болып ояндың, иә, бір күннің ішінде. Иә. Ал Айнұр ханым. Рекламам алдым. Айнұр ханым сен салдың? Айнұр Тұрсынбай содан кейін. Айнұр Тұрсынбаева салғанда мен салған жоқ ол кісі. Ол кісі өздерінің Қазақстан қаймақтары отыратын чатты болады екен ғой. Сол жаққа жібереді екен менің видеоларымды. Сол кезде Гүлнұр Мамасарипова мені көреді екен. Сөйтіп мені киноға шақырады Гүлнұр Мамасарипова. Ол кезде мен Гүлнұр Мамасарипова подписан тұғынмын. Бір рет сторисіне бүйтіп андай смайлик жіберемін, бірақ ешқандай ойымда артық ой болмапты, что мен киноға түсемін деп. Мен ана өмір реклама алып жүргеніме мәзмін ғой. 5 мың теңге реклама аламын сторисқа, 15 мың теңгеге барып түсіріп келемін. Короче, өмір кайф, жетеді ақша. Күніне 20 мың теңге аласың? Иә, күніне 7 мың теңге ғой. 20 мың теңгелік ол арасында түседі. Сөйтіп барамын, жинаймын ғой енді ақшамды, айлық кредитіме жетеді. Сөйтіп қарыздарымнан құтыла бастаймын, бірақ қарыздарым тұрады әлі де. Көп сумам, черныйға кіріп кеткен ғой. Неге каспи блокировать етіп тастаған ғой мені вообще. Сосын сөйтіп олар тұрады, олар төлейтін енді крупный қаражат олар жетпейді. Черныйға кетпегендердің бәрін төлеп отырамын. Сөйтіп жүрген кезімде Гүлнұр Мамасарипова жазады, маған киноға түскің келе ма деп. Бітті, мен ешкімге айтпаймын ғой. Мама маған өмір бақи үйреткен ғой, айтпа деп, көз тиеді деп. Мен вообще негізі қазір байқап отырмын, мен даже қатты қуана да білмейді екенмін бір нәрсе айта. Өйткені бізде ондай эмоциялар бәрін түншіктіріп тастаған. Қатты қуансаң Құдай көп күлген бір жылайды. Иә. Қатты мақтансаң күлет, орындалмай қалады, сөз істеді, көз істеді деп. Сондықтан ешкімге айтқан жоқпын. Бірақ Гүлнұр Мамасарипова сұрап алдым, отбасыма айтсам аблон болмаймын ба деп. Сосын айта бер деді, сүйіншісін сұрай бер. Бар үйдегілерге, мамаға, әпкеме ғана айттым болды, басқа ешкімге айтқан жоқпын. Айтпағаным жақсы болыпты, короче. Гүлнұр Мамасарипова содан кейін 4 ай хабарласып айтады маған. Мә, осы кезде айтып қойсам ойладым, артымнан күлет шығар барлығы. Бұл жаңағы алмайтын болды ма деп айтпағаным жақсы болды. Бір күні жазады, Айшолпан осы съемка басталайын деп жатыр, кел срочно Алматыға деп. Яғни ол саған шақырту жіберді бірінші, иә? Одан кейін съемка осы уақытта болады деп айтпады. 4 айдан кейін бірақ хабарласты. Иә. 3 айдан кейін ба, 4 айдан кейін. Хабарласты. Бірінші рет самолетқа мініп бардым мен. Алғаш рет 28 жасымда ма? 28 жасымда мен Алматы неге мініп бардым? Самолетке мініп бардым. Сосын осы жаққа келдім. Съемка басталды. Сөйтіп киноға түсіп кеттім ғой. Қалай бірінші съемкаға келгенде қандай сезімде болдың? Енді үлкен команда, Алматы. Бір
қатты дайындалдым мен. Чемодан бәрін алып бардым, мен сияқты қонамыз деді, бірай жатасын деді. Үйдіп машинада ең алғаш водитель алып кеткен кезде қобыланды Болатпен Қылышбек аға отты. Рүстем Жанаман. Ал ғашылу, қалай сөйлесетті бұлар деп. Еще анау, даже жолда тоқтап кофе алғандарының өзі маған кино болып көрінді ол. Сөйтіп, бірінші апта менде ауыз ашуымен өтті. Десем болды, иә. Дарина Бадыхованы, Балқия ханды, Сара. Және бірінші партнерім мен Сара болды. Өте қатты қуаныштым Сара болғаны, потому что маған өте жеңіл болды. Қатты поддержка берді. Дірілдедім, успокоительный іштім, сөйтіп кинода. Камеран, негізі айтады ғой, TikTok-та барлығы бір звукқа түсең, ол нағыз актриса екен, киноға шақыру керек деп. Кино ол басқа. Әрине. Ол камераның алдында қандай TikTok-та түсіріп жүрген адамда сөйлей алмай қалады. Мен сізге айтайын, кино камерада вообще мүлдем, және сен өз даусыңмен ойнау, ана естіп тұрасың ғой даусыңды. Мысалы, мен өмірде өсіп сөйлейтін адамда барып, нәзік бүйтіп сөйлесем, өзіме кринж болып естіледі да. Сөйтіп, еще қанша адам қарап тұрады, қателесем ба деп қорқып тұрасың, сөзден қате кетпеу керек. Және хабар арнасы, күнделікті жаргон сөздер қолдануға болмайды, қатты қиын болды негізі. Анау жеңілде өтті, Гүләпше қатты поддержка берді, что ертең хейт болады. Это нормально. Сен сонда қадалма, бәрінде сондай болады, тек негативке қарап қаласың. Бірақ сен жақсы ойнаватсың, күшті алып шықтың деп. Енді қараш, сен айтып жатсың, өте қиын болды, бірақ сен соған дайын болдың ғой. Сен өзің Құдайдан тілеген екенсің. Күні кешке дейін, Құдай-ау, мен жаңаға өте талантты, өте жаңаға популярдың дейміз, сонда актриса болайыншы, талантты болайыншы, мені барлығы білсінші деген бір тілеуің болған екен. Менде нандай болды, популяр актриса боламын деген ваше ойлады. Менде сол қарызға кіргеннен кейін, менде нандай нәрсе болды, ешкім көмекте салмайды, үйдегілерін соткасын, сестрам соткамды сатып берді, одан артық үйде өзіміз кредиттеміз. Сондықтан ойладым мен, кімнен қарыз сұраймын? Болды уже, ешкім қарыз бермейді, маған ақша керек, бір нәрсені өзгерту керек өмірінде. И тұрында мен оған дейін мұсылманмын, Құдайға сенемін, бірақ өйтіп қатты ала өйтіп тілегіңді орындайды деген нәрсеге сенбейтін тұғым. Бізге енді-енді келе жатыр ол нәрсенің барлығы. Әкешем, мысалы, советский адамдар, ол кісілер жаңағы оразасын ұстайды, Құдайға сенеді мұсылман, бірақ намаз оқымайды кәдімгідей осындай қарапайым. Сөйтіп тұрып та бір кезде бір отырыста бір намаз оқитын қызды көріп қаламын да, сол кісі сөйтіп айтады, дұға тілесең орындалады деп. Мен барамын да, енді выбор жоқ, Құдайдан сұраймын деймін, түнде таң намазын жаттап аламын да. Білмеймін қалай айтып шыққанын, тек өзім таң намазында тұрып аламын да, тілей беремін, тілей беремін. Үш ай қатарынан тілеймін, үш ақ нәрсе тілеймін. Тұрған кезде денсаулық, одан бөлек қатты фокус қойып тілегенім ол қарызымнан құтылсам екен, мені бәрі жақсы көрсе екен деген тілек шықты ол, өйткені мен өз өзім жақсы көрмейтін тұғым мүлдем. Үшінші, ол мен өзімнің сүйікті ісіммен айналыссам екен, қиналмай, бос уақытым көп болып, жеңіл келсе екен маған ақшаның бәрі, андай қалай айтсам екен, кайф келсе екен деп тіледім. Үш нәрсе тіледім, күнде таңда тұрып алып жылап та тілеймін, кәдімгідей тілеймін. И ол кезде ешкімге айтпаймын, ұяламын намаз оқимын деп айтуға, өйткені мен өзіме сөйлеп қалған, құтырып қалған қызым да. Ал ондайларда маған намазды тек серьезный адамдар оқитын сияқты болып көрінетін тұғым. И ойлайтын тұғым, алла мен қабыл етіп жатырмын ба, етіп жатқан жоқ па, әйтеуір оқи берейінші деп, білмеймін дұрыс оқып жатырмын ба деп. Сөйтіп оқи бердім, оқи бердім, қалай оқыдым, айттым, бітті, мен осы жұмыстан шығамын тәрбие представителіне, менде ақша жоқ, дым жоқ, сен өзің көмектесші деп шыққаннан кейін, үш күннен кейін осы жаңағы видеом атады ғой. Сосын мен сөйтіп ойлаймын, демек Құдай маған көмектесті, өзі сұраған тілегімді берді, еще таң намазында қатты орындалады дейді ондай тілектер. Сөйтіп сұрап алдым, бірақ мүлдем актрисалық сұраған жоқпын. Не дейді, түйе сұрасаң бие сұрасаң түйе бере ма, бірдеңе сұрасаң кішкентайын сұрасаң дәуім береді ғой. Біз менің миыма сыймаған нәрсе, негізі алланың возможности көп дейді ғой, менің миыма мүлдем актриса боламын, ойбай мен алматыда тұрамын деген нәрсе мүлдем кіріп шыққан емес. Тек қана мені жақсы көрсе екен халық деген ниетің болды, иә? Мені халық деген ниет болған жоқ, бәрі дедім, жан жағымдағы адамдар. Өйткені сол момент мен стресстің кесірінен демей ақ қояйын, өзім тамақ жеген, тәттіні жеген жақсы көремін. Екіншіден, стресстің кесірінен де менің бір бақытым, мені бір қуанышқа келетін нәрсе ол тамақ болды, шынымды айтсам. Мен плит ішіне шоколадтарын бір отқанда 10 жеп тастайтын тұғым. Мен қазір қарап отырсам, ол нәрсе заедать етуі мына жерде сен деп айтады ғой. Бірақ өзім де жақсы көретін тұғым. Сондықтан мен қатты
ісіп, толынып болып кеттім да, енді қатты хейттер кете бастады. Үйлену керек, саған жігіт қарамайды, бітті. Туыстардан да, таныстардан да прикол қатты кететін болды. Даже мен білмеймін соңғы рет қашан мен бардым бір той-томалыққа, бір нәрсеге, өйткені ойлап тұратын тұғым, мен жүрегімді ешкім жараламаса екен, айтып қоймаса екен деп ше, сөйтіп ойлап тұратын тұғым. Сөйтіп жүрген кезімде халық жақсы көрсін деген болған жоқ, мені бәрі жақсы көрсе екен деген нәрсе болды. Сөйтіп орындап берді. Яғни шынымен де туыстарының арасынан, жақындардың арасынан сондай сөз шыққан екен, я қыз бала жаңағы әдемі болу керек, қыз бала ару керек, қыз бала тұрмысқа шығу керек. Негізі ондай қыспаққа алған қаншалықты бұрыс деп ойлайсың? Қаншалықты жаңағы бұл енді былайша айтқанда абьюз ғой, енді қазір орыс тілімен айтқан кезде. Оны ше мен абьюз бір бәлекен ол жаққа келіп білдім ғой. Ол жақта білмейсің ғой. Ол жақта ойлайсың, не деп, ол кісілерден үлкен кісілер жақсы болсын деп айтатын шығар деп ойлаймын негізі. Денсаулыққа да зиян ғой негізі, толықтық деген қатты кетіп барсаң. Но жеткізуін білмей ма? Мен қазір Алматыға келіп түсінем, үлкен поколениеге қарағанда жас поколение намного жақсы. Күшті поколение өсіп келе жатыр деп ойлаймын. Иә, өйткені көпсі қорқады да, ондай жаңағыдай қатыгез нәрселер ол жаңа болып жатқан қазір обществолар бұрыннан болды. Просто ол кезде бізде әлеуметтік желі болмағанда біз оны білген жоқпыз. Бірақ қазіргі поколение өте лояльный, көңілге қарап сөйлейтін, адамды түсінетін, что бұл өмірде неше түрлі адам бар екенін, әркім әртүрлі өмір сүріп жатыр, любой адамда өзінің бір проблемасы бар екенін біледі. Ал үлкендер көңілге қарамай сөйлей ма, білмеймін. Өзім айтады ғой жаңағы, үлкеннің жасын ғана сыйламасаң, көп кісілер бар қатыгез, аузына келген айта салатын. Иә, олардың енді сол кезде уақыттар бөлек болды ғой, ол өмір, ол жаңағы уақыт өзгеше болды. Олар көп нәрсені енді өздерінше түсінеді, біз өзімізше түсінеміз. Біздің балаларымыз қалай түсінеді екен, оны енді көре жатармыз. Бірақ дегенмен, шынымен де ішкі сезіммен бөлісу, ішіндегі эмоцияны шығару деген бұрын болмайтын, оны енді білесің мүлдем. Өзі әке шешеміз сондай, солай өсірді бізді. Иә, ол кісілерде ондай нәрсе жоқ. Шынымен де сол айтып отырғаным, типі жақсы болсын деп айтады, бірақ қалай жеткізу керек екенін білмей ма мүлдем. Сөйтіп ойлаймын негізі. Бірақ сол өзім Алматыға келіп мен түсіндім, то что не дейді, осы күнге дейін чувствоны біз подавлять етіп өмір сүрдім мен, шын айтсам. Не болып жатыр қазіргі осы кезде, мен қалай чувствовать етіп отырмын, қандай күй кешіп жатырмын деген нәрсені мен осы жақында бір екі ай бұрын білдім. Өз өзімді анализировать етіп, маған мына нәрсе ұнай ма, мына нәрсе ұнамай ма, енді біле бастадым. Ондай нәрсемен бөлісе алмаймын. Мен даже жылағаным үшін ұялатын тұғым, өте қатты жылауға адам тұғым. И андай үнемі ойлай, драматизировать етіп жатырсың, ой жылауықсың деп сөйтіп айтқаннан кейін мен қысатын тұғым да, жыламаймын деп көрсетуге. Қарап тұрсам қазір жақсы болды ғой, психологияның келгені бір жері жақсы, өйткені эмоцияның бәрін шығара бересің, бірақ қиналмайсың. Кім не деп ойласа да бәрібір. Өте жақсы. Кеше саған бір нәрсе айтайын ба, кеше машинада кетіп бара жатып қатты уайымдап кеттім де, осы қыркүйек айы мен үшін қиын болды. Сол кезде машинаның ішінен жылап алдым күшті болып, елдер өтіп жатыр, қарап жатыр, бәрі бар, бірақ күшті болып қаласың. Яғни эмоцияны шығаруымыз қажет, ал біз көбінесе енді жылама, дыбысын шығарма, көрсетпе көз жасыңды деп соны кейде бүйтіп басып тастаймыз. Жастық қана көру керек дейді ғой, көпшік қана көру керек көк жасыңды деген солай нәрселер. Бірақ негізі ол өзіңнің организмге де зиян. Менде мынандай нәрсе бар қазіргі таңда, біреудің ойына ответственность алмау. Кім не деп ойласа да, маған бәрібір. Мен главный жаман нәрсе жасап жатқан жоқпын, мен өзім эмоциям осы жерде кешіп жатырмын. Мен сондай адаммын, идеальный емеспін. Біз сонымен ерекшеміз ғой негізі. Мені қабылдаңдар. Иә. Негізі сен жаңа ғана айтып өттік, қарапайым отбасынансың. Отбасында қанша баласыңдар? Төрт ағайындымыз. Ағам бар, әпкем бар, мен інім. Ағам мен інім үйленген, әпкем екеуміз үйленген жоқпыз. Сен ең? Үшіншімін. Үшіншісің. Сен ең кейінгі кішкентайы бар? Інім бар. Інің бар. Ал балалық шағың қалай өтті? Жақсы өтті. Негізі мен әке шешем мүлдем ұрып соғып андай неде өскен емеспін, травма дейтіндей. Бірақ сонда да өте травмированный баламын мен, үйде ше внимание жетіспейтін, үнемі внимание жетіспейтін. Неліктен? Төртеу болғаннан кейін ба? Мүмкін солай. Үшіншімін средний ребенок дейді ғой. Иә.
мен сосын төртеуміздің ішіміздегі самый ерекшесім деп ойлаймын, өйткені менің ойым бәрі басқаша тұрған. Мен не современный лау болдым се. Сәлем деп. Сәлем. Шын айтам. Өйткені современный лау болдым дегенде менің ой көз қарасым мүлдем үйдегілердегі адамдармен келіспейді. Не мэтчса дейсің ғой. Аха. Сондықтан менде көп сөзге кеп қала беретін тұғынмын. Жағы внимание жетпейтін үнемі сондай бала болдым. Сосын қатты не дейді? Көңілшек болдым, қатты жылап қала бердім. Сонда сен қиялы болдың ба кішкене? Иә, қиялы. Аха. Бірақ оны маған көрсетпейтін. Қиялы адамдар қазір модада ғой. Бұрын модада емес еді ғой. Иә. Сондай әр сосын бір нәрсе мен ешқашан бір нәрсені дағынса аяғына дейін жеткізбейтін тұғым. Сол үшін үнемі сөз естейтін тұғым. Тұрақты емес бала болдым. Әр нәрседен, әр жерден көрем. Мен космос туралы да оқыдым. Жағыдай, жан, судың астындағы нәрселерді оқиым. Мен дін туралы да оқиым. Мен басқа діндер туралы да оқып көрем. Сондықтан қалай айтсам екен, бүкіл нәрсені білемін, бірақ бір нәрседе тұрақтамаймын. Сосын жалқаулық басым деп ойласам, ойлаймын негізі. Творческий адаммын негізі байдай. Бірақ үйде творческий адамдар бар ма? А, сен ғанасың? Мен ғана. Кімнен келген ол? Білмеймін. Құдайдан деш? Иә. Өзі барды. Ал внимание не үшін аз болды? Әкешең жұмыста? Иә. Іні қарындастарың көп, жаңа ағаларың көп, сол үшін ба? Внимание жетпей. Біздің үйде бәрі, мен ғана өзі сөйлей беретін. Бізде бәрі серьезный үйде. Шын айтам, вообще серьезный. Андай қатты прикол ондай нәрсеге жоқ, және мен всегда мамам үйрететін тұғын, қыз деген ибалы бір, инабатты болу, көп сөйлемеу керек, арық болу керек, жағы сұлу болу керек, өз-өзіне қараған болу үшін. И мен сол адамды идеализировать өмір сүрінде, мен ондайға кірмейтін тұғым, из-за этого менде не қалай етін еді, күрес болатын тұғын, ондай бола алмаймын, бір екі күн боламын, бола алмай қалам. Сосын барып мен психологтармен жұмыс жасап түсіндім, дұрысты, мен қабылдадым, мен ондай қыз емеспін. Яғни сонда шектеу болды. Сен жаңа не соответствуешь дедің ба? Иә. Келіспеу содан пайда болды менде салыстыру. Өмір бақи өзімді біреумен салыстыру. Яғни анау жақсы, мен дұрыс емеспін. Дұрыс емес. А өмір бақи өзімді ол адамдардан төмен санау, салыстыру, соның кесірінен өзімді өзімді қабылдамау, осы жерде өз өзімді жек көру, осының барлығы пайда болды. Сен қазір психологпен жұмыс істеп жүрсің? Жұмыс жасап жүрмін, арасында жасаймын, иә. Сондай бір күйзеліс момент, өз-өзіңді алып шыға алмайтын болады ғой, міндетті түрде. Барлығы ойлайды, негізі сырт көзге қарасаң, не дейді, соседа трава зеленей дейді. Негізі барлығының өмірі күшті деп, бірақ барлығымыздың өмірімізде болады, бірақ қиыншылықтар. Сондықтан еще халықтың алдында жүргеннен кейін бір оқыс нәрсе жасап қалсаң да қатты сөгіп, қатты кетіп, бір болады ғой, неше түрлі адамдар енді намысыңа тиетін сөздер айтып, сондықтан жылап аламын да сторисқа салып, көңіл мотиватор деп, сондай кездері болады, көмек іздеп кететін. Бірақ қазір уже үйрендім өз өзімді. Бірінші міндетті түрде жылатып аламын, өз өзімді басам, болды, сол эмоциядан өтіп кетсем болды. Ал психологпен жұмыс дегеніңе қанша болды? Бір жылда бір 10 шақты сеанс жасаған шығармын. Яғни бір жыл бойы қазір жұмыс істеп жүрсің. Қаншалықты өзің өзгердің? Қаншалықты сен левелға шықтың жоғарыға? Барлық ойлайды, бір сеансқа барам болды, өзгеріп кетеді деп. Ол мүмкін емес негізі. 27 жыл мысалы бір установкамен өмір сүріп, резко өзгеріп тұрса, ол өте қиын. Және өзгерткеннің өзінде де жаңадан жаңа қиыншылықтар туындаған сайын сен қайтадан бұрынғы ситуацияда өте бересің бәрін сен. Сондықтан мен ойлаймын, бір соңғы бір айда өзгердім десем болады мен. Бір жылдың жемісі бір айда келді десем. Өзім де байқап жүрмін сәл өзгергенімді. Қазір тоқтап қалған сияқтымын өзім. Қалай айтсам екен, біреумен салыстыруды, бір цифраларға жүгіруді, ақша табамын деп алдыма шығып қатты жанталасуды, бір осылай түсуім керек, осындай проектке түскім келеді деген ойлардың бәрінен құтылдым. Шынымды айтсам, қазір соңғы бір айда өз өзімді қабылдап, бір күшті баланста өмір сүріп жатырмын. Ол өзі келеді екен негізі. Қалай айтсам екен, мен негізгі менің жұрттың қалауы емес, жұрттың инстаграмның маған ойы салуы емес, өзім шынымен де нені қалаймын деген сұрақ болды да менде. Қанша әдемі өмірді көріп жатырмын инстаграм, тиктокта, мен де соларға қараймын, мен де ақша табуым керек. Анау блогер бір нәрсе сыйлық сыйласа, мен де сыйлауым керек екен. Мен де ештеңе өйстіп жағдай жасауым керек, мен үй алуым керек, мен машина алуым керек деген нәрсе болды да менде. Қазір мен тоқтап қалдым. Мен негізі не қаладым?
мен бақытты өмірді қаладым, мен менің тыныштығын қаладым, жүрегім тыныштығын қаладым, қарсыз өмір сүруді, біреуге бағыншты болуды, сол нәрселерден арылуды қаладым деген сияқты. Мен ешқашан байып кетем, жағдай жасап кетем, дүние қуып кетем деген нәрсе, ақшаның артынан ерем деген нәрсе болған жоқ. Сондықтан түсіндім өзімнің құндылығымды. Жұрттың маған салып атқан ойын емес, коучтардың жаңағы айтып атқан ақша тауып қал, өстіп қал, бүйтіп қал, ондай нәрсе емес. Шынымен де әр адамның құндылығы әртүрлі. Маған просто бақытты өмір сүру. Роскыш дейді ол, қарсыз өмір сүру роскыш, денім сау болып өмір сүру роскыш, бүйірі бауырларымның әкешем амандығы роскыш, және сүйікті ісіммен айналысып жатқаным, вот сол роскыш. Ал дүние емес. Сол нәрсе маған келген кезде, өзімнің құндылығым баста қандай еді деген нәрсе пайда болған кезде, менде кәдімгідей өмірдің кайфын сүріватым десем болды, осы соңғы ай, мен үш нәрсемен жанталасып жатқан жоқпын. Әр момент сезініп атырмын десем болады. Әне. Реально. Мен бұндай нәрсе айтам деп ешқашан іш қызысам түсіме кірген жоқ. Мүлдем. Сонымен ял момент деген сөзді әбден түсіндің, иә? Жаныңмен, тәніңмен және қазір сол қалыптасың. Және бақыттысың. Және бақыт деген сол үшін сен үшін осы. Иә, мен үшін осы. Бірақ дегенмен, енді сен басында о баста Құдайдан осыны тіледің. Тілеуіңді Құдай берді. Бірақ енді адам баласы өседі ғой. Мынаған келгеннен кейін келесі левелға өседі деген сияқты. Енді сенің келесі левелің не деп ойлайсың? Негізі қолыңнан келмейтін істі Құдай ойыңа салмайды деп айтады ғой. Иә. Сол рас шынымен де. Болмаса сен бір нәрсені қалап тұрсаң, демек болашақта ол сенде бар. Әлде бір нәрсені қалап тұрсаң, қатты алғың келіп тұрса бір затты, демек сенің мүмкіншіліктерің жетеді деген деп айтады негізі. Қазіргі таңда мен өзімді бизнесте көргім келеді десем болады. Инстаграмға бағынышты болғым келмейді, шынымды айтсам. Цифраға, өйткені бұл нәрсе қалай айтсам екен? Стабильді нәрсе емес. Иә, яғни сен өзіңді загонять ете бастайсың, иә? Иә, иә. Цифрларға. Иә. Мына ахват күшті болса, вау. Иә, иә. Ахват жаңағы төмен түсе, жаңағы тағы да түнеріп сөйтіп кетесің, уайымдап. Иә. Ол нәрсе мен ойладым, ешқашан ондай нәрсемен ауырмаймын деп. Бірақ Қызылордада жүргенде сондай болдым. Алматыға келіп, бәрібір де пенде болғаннан кейін санға бағынышты кетесің, жай сол санды қуғым келмейді деген деу үшін. Мүмкін бизнестегілер айтады, ой, наоборот, бізде қиын, сендерде оңай деп. Бәрібір әр нәрседе көргім келеді, бір нәрсе тұрақталам деп айтпаймын. Яғни өзіңді бизнесте көресің болашақта. Иә. Ал нақты қандай екен? Білмеймін де. Әлі білмеймін де. Әлі білмейсің. Иә. Бірақ Құдайдан тілеп жатсың әлі де. Жасап көрдім әрекеттер. Аха. Бірнеше рет логотип жасап, брендімді ойластырып, шығарып, дизайнерлермен жұмыс істеп, сөйтіп, ақшамды салып сөйтіп көрдім. Ұнаған жоқ, көңілімнен шыққан жоқ. Сондықтан жасамаймын дедім. Көңілімнен қашан шығады, сол кезде жасаймын деп. Яғни өзің әлі оны тапқан жоқсың. Тапқан жоқ. Іздеудесің. Өте қызық екен. Жаңа екеміз басында сөйлесіп жатқан кезде сен айттың, қазір квартирада өзім жалғыз тұрам дедің. Пәтерге қанша төлейсің? 350 мың. Ол ақша қазір жеткілікті. Қиналмай табасың. Қиналмай дегенде, шын айтайын, біз айтып отырмын ғой, Инстаграм кино деген ол стабильді нәрсе емес. Иә. Және де мен бір востребованный, бір оқыған ондай крутой актрисада емесім, көп сумма алатын, және көп проект бар деп айтпаймын. Көбінесе эпизодтар, бір-екі үш күндік съемкалар, сондай. Сондықтан төрттен бір бөлігі дейін табысымның квартирама кетеді. Одан кейінгі бөлігі жүріп тұрмын, Алматы өте қымбат. Өте қымбат. Сондай ма кетеді. Сондықтан бәрі ойлайды, блогер болып кеткен, мен туысқандарым, бір туысым айтқан, келін жаңа түсіп келгенде маған КамАЗ алып беріп кетемін деп, сол сияқты. Мен ойлайды, ақша көп табады, қырқын ақша деп, жоқ, ондай емес. Мүлдем ондай емес. Бірақ дегенмен өзің жалғыз тұрасың қазір пәтерде. Уақытша тұрып жатырмын, бұйырса әпкемді қасыма алып алғым келеді. Қыздармен тұрдым. Негізі бірақ өзің бір өзің тұрған дұрысырақ. Және соны өзің жалғыз тұр деп саған психологың айтқан екен. Баста мен осы Қызылордада жүрген кезімде бір психологпен сөйлесем, современно осы басқа шетелде тұратын, сол кісі айтады да маған, с кем вы живете дейді да, вот мама, папа, сестра, інім, оның балдары, әйелі, папам қарындасы оған, мен короче 8-9 адам тұрамыз десем, надо переезжать дейді. И мен айтамын, қыздармен барып тұрамын, өйткені менің возможностьім жоқ ол кезде. Квартира төлеген жоқ, Айшолпан, бір өзіңіз тұруыңыз керек. Сіз личностьсіз, бір өзіңіздің ойыңыз бар, өзіңіздің границаңыз болу керек. Сондай сияқты. Содан кейін
көштім. Сосын екінші момент ол квартирада бөлек тұру контент жүргізу мәселесі бойынша. Өйткені бәрібір де қыздармен тұрғаннан кейін ол кісілерінде жеке өмірі бар дегендей, түсе алмайсың, ыңғайсызданасың. Эстетикасы десем де болады квартираның сол үшін. Қазіргі де үйді өзіме квартира алмаймын, ала алмаймын. Ипотекада пока маған берген жоқ, ада бір кетпет, ойлағам ипотека алып көрем бе деп. Сосын сондықтан әзірге квартирада тұрдым. Енді ол өте дұрыс, бірақ дегенмен де адамның барлығы енді шынымен де жақсы, жақсы жағдайда тұрғысы келеді, жалғыз жаңағы квартираны жалдағысы келеді, бірақ не могут себе позволить дейміз ғой, бірақ сен соған бардың. Бақтыру керек өзіңді, мен ынсал қарашы 50 мың теңгелік квартирада тұрсаң, сен 50 мың теңгені қиналмай таба аласың. Yeah. Ол қатты қиындық тудырмайды, қарыз алсаң бір 50 мың теңге. Сондықтан ол кезде сен өзіңді қинап жұмыс істеткізбейсің. Ой, ұқтау керек кезде, ұқтай саласың, бармау керек, бармай саласың сонда. Ал 350 мың теңге төлеу үшін сен уже шамалы жұмыс істейсің, қозғалуың керек, тіршілік етуің керек, сондықтан табыс келетін міндетті түрде деп ойлаймын. Сосын береді по-любому, сондай шанстар болады. Мен өзім қанша жерден болады ғой, сіз өзіңіз сондай адамсыз ба, религиозный адамсыз ба, сенесіз ба, ондай нәрсе. Кейбір адамдар скептик болады да, сондықтан ондай адамдар серьезно қабылдамауы мүмкін да. Но Құдай өзі берекесін береді, адам әрекет етсе болды. Әрине. Сондықтан қазіргі таңда мен қорқыныш болса да істеймін, мен қолымнан келеді, мен төлей аламын ол нені, менің комфортым. Және бізде үнемі адамдарды ойлайды, алла деген сондай қиындықта жүрген адамдарды жақсы көреді деп ше. Жоқ, комфортта жақсы көреді. Адам өз өзін бірінші очередь өзінің жағдайын жасау керек. Сол үшін мен көштім. Негізі қарап тұрсам, біраз осы жылдың ішінде көп ізденген сияқтысың. Көп жаңағы іздендің, көп трансформациядан өттің. Және өскенің көрініп тұр да шынымен де. Жаңағы қазір сен өзің 29-ға толдың. Yeah, 29-ға келдің, жақында yeah. туған күнің болды. Енді өзің айтқан екенсің, тұрмысқа шыққым келеді, бірақ жаңағы асыққым келмейді, баланы жаңағы дүниеге әкелгенге дейін әптен дайындалғым келеді yeah. деген екенсің. Бірақ дегенмен қашанның астында, қашан тұрмысқа шығасың, қашан жігіт болады деген сұрақтың астында қалған шығарсың. Міндетті түрде. Оған қалай жауап бересің? Бірақ Алматыға қара, Алматыда ондай қыздар менің жасымдағы тұрмыс құрмағандар көп өте жан жағымда да. Және бұл жақта ол нәрсе мәселе бойынша өте жеңілдірек, тем бізде оңтүстікке қарағанда. Иә. Yeah. Сондықтан қашан деп айтпаймын, Құдайдың бұйырған күні деп айтамын. Егер мен бір сүйікті адамым кездестіріп, маса мен сүйіп тұрсам, ол міндетті түрде болады болашақта. Қазіргі таңда мен енді өмірді сезініп, енді өмір сүріп жатырмын десем болады. Енді қызық көріп жүрмін мен негізі ше. Қалай айтсам екен, өзіме өзім енді танысып жүрмін да. Мен бұрынғы состояниеммен тұрмысқа шығып кетсем, қиналып қалар едім деп ойлаймын. Ол мүлдем басқа өмір болушы еді. Yeah. Қазіргі таңда енді белгілі, барлық 30-ға дейін үйленіп кету, барлық 25-ке дейін үйленіп кету деген заңдылық жоқ қой. Миллион адам бар, миллион түрлі тағдыр бар ше. Сондықтан мен өйтіп біреудің жағы, біреудің галочкасы үшін, біреудің ойын жабу үшін, біреудің уайымын жауып қою үшін өзімді жертвететкім келмейді. Қашан өзіме сана келеді, қай кезде үйленгім келеді, қай кезде сол адамды жолықтырамын, сол кезде үйленемін. Қазіргі таңда мен саморазвиваюсь десем болады ғой. Әке шешеме көмектескім келеді, табыс тапқым келеді, үй алғым келеді, жағдайым жасағым келеді. Негізі қызда үйленер алдында міндетті түрде үйі, машинасы болу керек деп ойлаймын мен негізі. Капитал болу керек. Соған өзің келе жатсың. Иә. Yeah. Ал әке шешең айтпай ма, қызым, жоқ, Алматыға жүрсің, қанша жүресің, анау мынау? Мама айтады. Мама айтады. Иә. Yeah. Жігіт қарап жүр жан-жағыңда деп. Қарап жүрсің ба? Сын айтайын, жоқ, мүлдем. Қазір осы өміріме кайф етіп жүрмін. Өз өзіммен. Аха. Бірақ дайынсың отбасын құруға? Дәл қазір дайын деп айта алмаймын. Аха. Шын айтайын. Жүрегің бос. Мен вообще негізі ойлайды барлығы андай қазақша недегі менталитеттегі адам деп. Мен вообще ондай емеспін негізі. Менімен жақынырақ қарым қатынаста болса, мен бұғауызақтап сөйлейтін адамдарды да жақсы көремін. Ондай адамдарды фальш болмайды, ішкі жағын барлығын шығарып тастағандық. Өзің боқтайсың ба? Енді жеңіл бұғауыздар айтамын шынымды айтсам өмірде. Сондықтан екіншіден мен татуировка салып ішіп өмір сүретін адамдардан никогда сөкпеймін. Әркімнің өз өмірі, ешкімнің несін мен мышлениесімен өзіне ответственность салып өмір сүруге міндетті емес. Сондықтан үйленбей 35-40-қа дейін өмір сүрген адамдарды да түсінемін. Ерте үйленіп алған 16 жастағыларды да түсінемін. Сондықтан ешқашан ешкімге өзімнің мышлениемді лақтырмаймын, мнениемді лақтырмаймын.
Яғни бәрін қабылдайсың, қалай бар, солай бар. Қалай бар, солай қалдайсың. Ал енді психологияны әлі де жаңағы терапияға барасың ба, әлі де жаңағы психологияға үңілесің ба? Жоқ. Маған өзім үшін ғана керек, бұлай үңіліп, ондай нәрсемен айналыспаймын. Бірақ терапияға әлі де барасың? Арасында барып тұрам, қатты бір болады ғой, переломный моменттер болған кезде, сондай кезде бармасам, былай күнделікті өтіп іздеп не істемеймін. Және де барлығы айтады ғой, психологтар толып кетті, бір нәрсе адам өзіне керектігін алады ғой барлығынан. Ол кісілер жаман нәрсе айтып жатқан жоқ негізі. Бірақ бәрібір де өзің ішкі жан дүниеңе үңілу керек. Сен бөлек әлемсің ғой. Бөлек адамсың, сен сияқты адам жоқ та, жегіздер бірдей емес. Сондықтан еріп кетуге болмайды. Иә. Сені Қызылордаға тағы да шақырса, сол жаққа театрға бар десе, я болмаса, өзің жаңа айтып кеттің ғой, неге Алматыға бәрі кетеді, жаңағы неге біздің қаланы көтермеске деп. Егер сені қызылордалықтар шақырса, театрға кел десе, барушы ма едің қайтып? Қызылордаға барып тұру керек десе, барарым. Театрда мысалы мен баяғыда вообще мүлдем театр көрмейтінмін, бірақ қазіргі таңда маған театр қызықты. Негізі қалай айтсам екен, менде мынандай арман бар, ойымда қатты байсам, ойлаймын да бір белгілі бір адамдарды қараймын, мә осындай бай болсам мен Қызылордаға тегін бірдеңелер салып беретін едім деп. Ондай арман бар. Бар арман, ниет бар. Иә, қатты, особенно анау съемкаға барып жатқан кезде жолда ойлаймын да, вдруг сондай бай болып кетсем, мен осындай нелер салып беретін едім. Балаларға оқытатын күшті кружоктар, болмаса осындай саябақтар бірдеңе салатын едім деп міндетті түрде. Ақшам болса қиналмас едім деп. Бірақ андай негізі адам бай болған сайын жаман жұмот болып кетеді деп айтады ғой. Сондықтан қорқамын да, бірақ барынша сондай сөйтіп жасағым келеді, Қызылорданы дамытқым келеді. Осы Алматы, енді Қызылорданы дамытсаң, ол Қазақстанның да үлесі ғой. Сондықтан армандаймын бір айына 50 миллион табатын болсам міндетті түрде. Не жасайтын, жасайын деп ойлаймын міндетті түрде. Бұйырсын, бұйырсын Айшолпан. Яғни 50 миллион тапсаң, айына қайырымдылыққа жаңағы қосылатын едің, иә? Қайырымдылыққа қосылатын емес, қазір таң қайырымдылық бар. Бір комплекстар салатын едім мен. Мына балдарға көмектесетін, оқытатын, развивать ететін, дамытатын сондай нәрселер салғым келеді. Осындай саябақ, адамдар демалатын, шын айтамын. Сондай бар. Ондай ой келді, жолда келе жатқан кезде келді маған. Енді қазіргі Қызылордадан құрбыларың, жаңа іні қарындастарың, мен де барғым келеді Алматыға, мен сенімен тұрғым келеді демей ме? Жоқ, мүлдем. Барлығының жұмысы бар. Қызылорда жұмыс істейді, бала шағасы бар. Тек әпкем қыдырып келіп тұрады. Сол үшін де бөлек шықтым, ыңғайлырақ болсын деп. Өйткені қыздармен тұрған кезде, әке шешем қыдырып келген кезде мен бөлек квартира жалдап тұратын тұғым. 10 күнге ше қыздарға не болмайын деп. Кедергі болмайын деп. Вы хотите создать свой подкаст или снять экспертный рилс? Теперь это стало проще, чем когда-либо. Добро пожаловать в студию подкастов и контента MLab, место, где ваши идеи обретают силу. Мы находимся в премиальном районе. У нас новое оборудование, профессиональный звук, 5 локаций, чилл-зона и бесплатная парковка. Все это мы предлагаем для того, чтобы вы сосредоточились на самом главном – на вашем контенте. Будь то интервью, образовательный контент, АСМР, медитации или просто фото, мы поможем вам создать контент вашей мечты. MLab – это место проявления и построения личного бренда. Уф, құлағымыз тесталып, көшіп кеттік. Ана жерде Айшолпанның фанаттар жиналып, ұшу болып, айту көштік мына жаққа. Таңертең жақсы болып еді, қазір шуылдап кетті бәрі. Мына жаққа келіп тесталып қалдық, иә. Айшолпан, негізі өте жақсы сұхбат болып жатыр. Өзіңді естіп, өзімнің Алматыға алғаш келгенім, өзімнің жаңағы комфортный зонадан өзімді лақтырғаным барлығы есіме түсіп отыр. Бұл жерде тағы да айтатын нәрсе, бізді қазір көріп отырған қыз-келіншектер өте көп, оның ішінде 18 жасар қыздар бар, оның ішінде 50-дегі әйелдер бар. Енді қазір жас деген жоқ деп жатырмыз ғой. Сондықтан да ештеңеге қарамастан, міне сізге тірі пример, мотиватор, шынымен де комфортный зонадан өзіңізді шығаруыңыз керек. Сол уақытта ғана шынымен де дамисыз. Яғни тығырыққа тірелген жерде как раз таки выход бар, рост бар. Солай деп жаңағы біліңіздер. Қазір сен айттың, мен дәл қазір өзімнің ең жақсы уақытымды сүріп келемін, мен бақыттымын. Яғни сен өзіңді қазір 100% бақыттымын деп есептейсің ба? Иә.
ал негізі өзіңді сүй деген нәрсені қазір түсіндің бе? Білесің, ол не сен үшін? Қалай түсінесің? Өзіңді сүйу ма? Өзіңді қабылдау бірінші жерде. Вообще жұрттың баласы деген нәрсені негізі қатты кетеді негізі түбіше. Жұрттың баласы деген салыстыру, ешқашан өзіңді ешкімен салыстырмауымыз керек қой. Біз идеальны емес, сонымызбен біз күштіміз негізі пендеміз ше. Сондықтан любой минусыңызды қабылдап үйреніңіз. Соны біртіндеп іске асырсаңыз, жөндесеңіз, дисциплина алсаңыз, оның бәрі күшті болады негізі. Бірақ әркім әртүрлі ғой, кейбір адамдар қалай айтсам, мен өзім жанымды қатты қинағанды онша жақсы көрмеймін өз басым. Ұнамай ма, істемеймін. Керек па, істеймін деген сияқты ше. Банальный нәрсе қарап тұрсаң. Просто өз-өзіңді қабылда, өз-өзіңді жақсы көру, сенің минусың мен сондайың мен өзің артықшысың негізі. Сондықтан қалайды екен, бәрі идеальный өмірді қалайды. Инстаграм идеальный өмір. Біз идеализировать етеміз адамдарды. Ондай емес негізі. Өмір барлық адамда қиыншылық бар, барлық адамда минус бар, барлық адамда загон бар бастарында. Сондықтан просто өмір сүріңіздер. Сосын кім тығырықта жүр, бұл демек сіздің өсіретін жеріңіз. Либо өзіңіз шешім қабылдайсыз, либо сізді Құдай сол жерге апарады дейді ғой. Сондықтан болды, жауап осы. Енді сен өзіңді толықты қабылдадың өзіңді. Өзің-өзіңе ұнайсың қазір. Ал енді алдындағы нәрселер қыз бала арық болу керек, қыз бала биязы болу керек, қыз бала мынадай болу керек дегенге қалай қарайсың өзің? Өзің жаңағы соған барғың келе ме? Жоқ, қазіргі қалпың өзіңе ұнай ма? Жоқ, мен қазір қалпым ұнайды, мен өзім қабылдадым. Мен сонымен ерекше, мен көп сөйлеймін. Көп сөйлеймін дегенде қалай, тез сөйлеймін. Қызықты әңгімені қызықты қылып айтқан жақсы көремін. Ұйықтаған жақсы көремін. Тек нені шынымен де қалап тұр, маған сол нәрсе комфорт болып тұрған кезде ғана айналысқанды жақсы көремін. Андай бір тойда тілек айт деп қинап бір сөйтеді ғой, ондай нәрсе маған ұнамаса істемеген дұрыс деп ойлаймын. Адам өзінің қалауымен өмір сүру керек. Сондықтан сосын айтып болады, кейбір қабылдадың, бітті, қабылдап кеттің, бәрі күшті кетті деген нәрсе емес. Ол болады уақыт өте, қайтадан сен шамалы уақытты комплексовать етіп қалуың мүмкін, қайтадан жеңесің, өмір бақи өз-өзіңмен күресіп өтесің ғой негізі. Бірақ сен қазір қабылдадың өзіңді, өзің жақсы көресің. Ал енді съемкіге саған қазір ойбай, бір 20 келі тастау керек, болмаса 20 келі қосу керек десе, сен не істейсің? Бір рөл маған қатты ұнаса, мен 20 келі тастар едім, бірақ қоспайтын едім. Қоспайтын едім. Өйткені бір денсаулық қой. Қазір менде сәл пәл Алматыға келгеннен кейін 12 келіге қостым мен. Өйткені Алматыда енді біз тамақ істемейміз, фаст фуд жеп қоямыз, кинода еще түнде жеп ұйықтап қаласың. Сондықтан ол денсаулыққа зиян, оны мойындау керек. Айтып жатады ғой жаңағы, мен өзім комфорт жоқ. Мен бір 10 келі артықсам өзім вообще комфортный сезінемін. Дәл қазір мен өзімді қабылдаймын, бірақ артық салмағымның өзіме зиян екенін мен білемін. Мен онымен күресемін. Оларды бір 10 күн диетада отырамын, қайтадан бұзып қоямын, қайтадан неғыламын. И сонымен де өзім жақсы көремін негізі. Яғни сенде өзіңнің идеалың бар, соған әлі келе жатырсың, әлі де келе жатырсың. Енді қазір қараш, қазір мынандай заман болып кетті. Бәрінде личный граница, тек қана қалай өзім жаңағы не істегім келеді, соны істеймін. Ол бар, және бұрынғы кездің адамдары бар. Олар мынаны істе, бүйтіп жүрме, сөйтіп жүрме. Бірақ осы екі ортада бір золотая середина дейміз ғой, соны табу керек сияқтымыз. Қалай ойлайсың? Өйткені қазіргі жастар барлығы анандай личный границамен не істегім келеді, соны істеймін деп жүр да. Олар былай қарасаң, бір жағынан дұрыс шығар, бірақ олар мүлдемге тек қана өзінде фокус өзінде болып тұр. Ал бұрынғы адамдар фокусы басқа жақта болып тұр. Соның ортасы туралы қалай ойлайсың негізі? Мен өзім осы жаққа келмес бұрын, Алматыға келмес бұрын, менде осындай оймен өскем негізі. Барлық адам жаман, бүкілінен қорқып жүру керек, барлығының ойы арам. Маған келетін кезде өзі оқырмандарым өзі жасаған, Алматыға келе, аузыңды аңқайтып кетпесін, осындай адамдар осындай. Мен өмір бақи адамдардың қорқып өмір сүрдім десем болады. Ешкімге сенбеу, ол нәрсе өте дұрыс емес негізі. Мен қазір қалай айтсам екен, жақсы адам жаман адамнан бәрібір де көбірек. Жаман адам деген болмайды, просто өз-өзінің жақсылығын. Бірінші очередь өзінің комфортын ойлайтын адамдар болады.
сосын белгілі бір ситуацияда сенмен дұрыс болмай қалады, настроениесі болмай тұр. Сондықтан бірден мына адаммен дұрыс болмады, бұл адам дұрыс емес дегенде де болмайды. Келесі келгенде мүмкін ол кісінің жағдайы жақсы болып тұрады, настроениесі күшті болып тұрады дегенде. Сондықтан мен қазір адамдарға сеніп үйрендім, шынымды айтсам. Жақсы адам бөлшірек бәрібір көбірек. Шын айтайын, жаман пиғылда адамдар аз деп сенемін мен өзім. Алматыда адамдар еще үнемі күліп жүреді, сол нешіне күшті маған ұнайды негізі. Басқа жерге барсам, мен қазір өзім шамалы қатты сөгіп қарайды ғой көп адамдар. Киіміңе, сырт келбетіңе. Бұл жақта ондай нәрселер аз бәрібірде. И сол соның жемісі деп те ойлаймын, барлық адамдар өздерін қабылдап, дамып келе жатқанның әсері деп. Өзім негізі біреуге көңіліне қарап сөйлеймін, қатты сөйлемеуге тырысамын. Ең басты мен жақсы көретін адамдарды қабілет ол тактильность деп айта ма? Иә. Көңіліне тимей сөйлейтіндер адамдар бар ғой. Сондай адамдар қатты жақсы көремін мен. Аха, тактильность деген нені жақсы көретін? Нені жақсы көретін, яғни касаны жақсы, иә, прикосновение жақсы көретін. Қандай болады ғой бір не деп айтады ондайда? Куак-куак-куак-куак-куак. Ал сен үлкен махаббатқа сенесің ба? Махаббат деген нәрсе негізі жоқ деп. Махаббат барға бар жоққа жоқ деп отырсыз. Махаббат деген нәрсе жоқ қой негізі шынымен де. Адамға белгілі бір адаммен отқандағы өзінің состояниесі ұнайды. Аха. Махаббат жоқ. Махаббат жоқ. Ондай жаңағы. Жоқ дегенде мен білмеймін. Менде сілей бір қатты махаббат болған емес өмірімде. Бірақ менің түсінігім бойынша, сіз мен белгілі бір адаммен отқанда, сол адаммен отқандағы мен сезінетін ощущение ұнаса, демек ол адам маған ұнайды деген сөз. Ал бірақ сенде андай үлкен махаббат болған емес. Болған жоқ. Болған қалайсың? Сол ощущениенің қатты болған қалайсың? Е, баяғыда сондай болатын еді ғой. Сондай құтыратын кездер болды. 10 жаста ма, 14 жаста ма, андай бәрінен Валентинка хат қабылдап, сол кез болады. Соны дұрыстап зерттеу керек еді. Негізі сол 13, 14, 15-те барлық құтырады. Адамдар ше, я? Махаббат іздеп, я? Одан кейін нормально бүйтіп кетеді. Сондықтан жас кезде үйленіп кету керек, либо не дейді ғой? Таңдаған тазға жолына қат деп. Сөйтіп ойлайсың ба? Сөйтіп ойлаймын. Жоқ, ойтып ойламаймын. Жоқ, ойтып ойламаймын. Бірақ сен, яғни, махаббатқа сенесің. Иә. Бірақ таза махаббат емес, сол жерде болатын сезімге. Иә. Және оны өзің қай уақытта келеді, сол уақытта қабылдайсың. Дұрыс қой? Иә. Ал қалай ойлайсың, адам бұл өмірге не үшін келеді деп ойлайсың? Вообще екі нәрсемен жауап бар ғой. Діни, философия, наука бойынша жауап беретін болсаң. Жоқ, сен өзің қалай сезінесің? Егер оның барлығын алып тастасақ. Сен өзің қалай сезінесің? Қалай ойлайсың? Мен осындай нәрселерді көп ойлайын деймін. Негізі мына жерде сұрақ қойған кезде басқаша ойланып қалады екенсің негізі. Просто мен ойлаймын, біздің өмір сүру миссиямыз болды. Ал оны кім қалай өмір сүреді, ол өзі біледі. Өзі біледі дегенде ол таңдауы өзінің. Дұрыс өмір сүрмей кету құндылығына байланысты ғой. Негізі менше осындай нәрсе сұрақтар қатты ойланамын да, неге жаман адамдар шығады? Біреуге қиянат жасайтын, қатты жолға түсетін, қатайып кететін, сондай адамдар қайдан шығады деген нәрсе. Кейбіреу қоғамнан көбірек көреді, кейбіреу ата-анадан көреді, кейбіреу өзін сана сезіміне деп ойлайды ше. Қай жерде сбой кететінін мен білмеймін. И мен ойлаймын, бізде жануардың бір түріміз ғой, просто санамыз бар біздің. Ұрпақ қалдыру үшін келеді деп ойлайды кейбіреулері. Мен ойлаймын, адам ретінде реализация ету керек адам. Любой адам өзі. Дым түсінбей өтіп кететін адамдар бар ғой. Шынымен де ойланшы, сіз өзіңізді реализованный сезінесіз ба? Қазір иә. Мен де өзімді реализованный сезінемін. Менен андай нәрсе болды, мен бір рет қатты бір переживать еттім, бір ситуацияға өте қатты переживать еттім. И 10 күн мен төсектен тұра алмай қалдым. Өте қатты қабылдайтын тұғым сол кездер. Сол кезде менде мойным түнімен тұншыға бастадым. Сөйтіп немді шитовидкім тексерткен кезде менде кішкентай узел бар деп айтты да. Сөйтіп узел бар дегеннен кейін есть вероятность на онкологическую бір нәрсе деп қойды. И бірінші уақыт менде қатты результат шығамын дегенге дейін қатты андай жылау,
қабылдамау сондай нәрсе болды. И бір уақыттан кейін мен түнде жатып ойлансам, мен түсінем, то что мен даже дәл қазір кетсем де, мен Аллаға деген түкіренішім жоқ. Мен бәрін қабылдаймын. Менің бүкіл арманымды орындап берді. Мен ата-анамның алдында борышымды орындадым деп білем. Өткені көмектесіп те жатырым. Ешқашан бір жаман қыздың рөлі болған емес, ешқашан менде әкешем бір тыңдамай кетіп, қарсы сөйлеу өтіп, қырыл ондай нәрсе болған емес. Әкешеме разымын, бауырларым бар аман есен. Мен осы сүйікті ісіммен айналыстым, ақша таптым, көрдім, бірнеше елге бардым, шетелге бардым, иә, тәтті тағамдарды жеп көрдім, барлығын көрдім. И бітті, мен ырзамын, мен сен осы маған қиындықты беріп тұрсаң, мен қабылдаймын, қуана-қуана қабылдаймын деген нәрсе болды менде сол кезде. И мен ойлаймын, осы жерде мен есейдім, мен өстім дегендей ше. Өйткені өміріне ырза болу ол көп адамның қолынан келе бермейді негізі. Сол жерден шығады ғой негізі, шүкіршілік жазу керек деп. Біз ешқашан қанағаттанбаймыз ғой. Өмір бізге бір нәрсе керек, бір нәрсе керек. Просто артқы жақты ойлап, болашақты ойлап, біз дәл қазіргі моменттен кайф алуды ұмытып кете береміз ше. Шынымен де мен қазір ойласам, үнемі біреумен салыстырады екенбіз, өз-өзіңмен салыстыру керек екен. Маған келген үш инсайт ол өзіңді ешкіммен біреумен салыстырмау, әрекет ету және садақа болды. Бітті. Басқа ештеңе керек емес. И реально сол кезде сен өмір сүресің. Мен өзім осы үш инсайтты бір жыл кетті ма, бір жарым жыл кетті ма, білу үшін. Сезіну үшін, өзіме қабылдау үшін. Патологы садақа. Ол шын жүректен кету керек, ешқашан қорықпау керек. Сосын ешқашан біреуге сенің болашағыңды артпау керек. Бір белгілі бір адамға, осы адам болмаса мен ертең ақша таппай қаламын. Осы адам болмаса мен өсіп қалам. Ешқашан өміріңді бір адам баласына байламау керек, адамнан күтпеу керек нәрсені деп. Тек Алладан күту керек болды. Әрекетін жасау керек бірақ міндетті түрде. И осы нәрселер маған инсайт келді. Мен бұндай нәрсені осындай жерлерде айтпасам, орталарда мен ондай серьезный әңгімелер ешқашан қозғамаймын мүлдем. Айтқым да келмейді. Ортада сен күліп ойнап, тырқылдап, жаңағы в эпицентре жүретін қызсың ғой, иә? Барлығын күлдіріп. Ал осындай пәлсапа айтатын орындар, құрбыларың бар ма? Жоқ. Мен өзім негізі ондай досым жоқ. Шын айтайын. Өзім интроверт адаммын. Негізі көп күлдіретін адамдармын. Көбісі негізі интроверт. Мен өзімді жақсы сезінуім, ол адамдармен жақсы қарым-қатынаста болуым, үйренуім керек, жатырқамауым керек. Содан кейін барып мен көрсете аламын да. Ал негізі мен интровертпін. Өзіме өзім жүрген жақсы көремін. Дамасеттін, үйде отырғанды, жағдай, сондай нәрселерді жақсы көремін. Экранның артында мен күлдіре аламын. Сол үшін кейбір адамдар көріп қалған кезде, "Күлдір, күлдір, күлдір" деп айтты да маған. Ол бірден шықпайды менде. Адамға үйренісім керек деген сияқты. Баста қатты жатырғаймын адам. Ыңғайсызданамын, ұяламын деген сияқты. Сондай ситуацияларда өтем. Әлде ұяласың? Иә. Ол бір рет кастингке барып тұрмын. Баса өмір кастингінде бір адам ғана отыратын еді ғой. 3-4 адам отырған кезде бір кезде ойна дейді ғой маған. Ана рөл еще андай жаман қыздың рөлі да. Ана жерде ұяламын деймін ғой, неге келіп. Қалай ұяласың сонда, сен киноны қалай ойнайсың дейді ғой. Кинода ол өзі келеді деймін ғой. Сол сияқты. Сен заңшы мен ойнай алатын ба деп. Сөйтіп бірақ өттім кастингтен, ойнадым сол жерде. Сол сияқты бар ондай нәрсе. Интроверция. Ал тағы да әлі де минустарыңды плюсқа айналдыратын жерлерің бар ма? Қандай жерлер деп ойлайсың? Дисциплина. Дисциплина. Сосын өз-өзімді сөгу, салыстыру әлі де бар, мысалы болады. Тазарып кетпейсің ғой. Күшті болып кеткен адам жоқ, мен сізге айтайын. Барлығы даже күшті мықты психолог дегендеріңіз өздері де ондай ситуациядан өтіп тұрады. Әрине. Сондықтан дисциплина менде қатты не істейтін. Сосын бір істі соңына дейін аяқтау, енді өмір жарты жолда қалып қояды. Және әлі де бар, иә? Иә. Үшінші жерде ол қорқыныш. Мен жүзуден қатты қорқамын, мен машина айдаудан қатты қорқамын. И сол айтқым келетіні, 18 жасар қыздар всегда сұрайды ғой, не қалай айтасыз деп. Бірінші очередь мен айтар едім, машина айдап үйреніңдер болды. Шын айтамын, ең күшті керек нәрсе. Қазіргі таңда Алматыда еще барлығы машина айдайды. Қызығасың қатты. Бірақ менде қатты қорқыныш бар машинада. Бір қызық айтайын саған, менде де бір қорқатын нәрселер бар, бірақ мен былтыр өзіме айттым, осы қорқатын нәрселерге баруым керек. Бұл да комфортный зонадан шығу. Сөйтіп мен жаңағы жүзуді үйрендім, өте қатты қорқатынмын. Мен лыжи шаңғы тебуді үйрендім, бірақ енді сондай күшті шаңғышы емес, және атқа отыруды үйрендім.
бірақ содан қорқатын. Мен де солардан қорқам, қатты. Мен жүзуден қорқам, жүзуге өзім барғызым. Бір ай мен, бір жарым ай қатысым, бір жарым ай, мен әлі жүзіп үйренген жоқпын. Қатты қорқам судан. Үйренес. Сол сияқты. Ол уақыты келер. Yeah. Өзің соны қаласаң. Yeah. Енді соңғы сұрақ болсын, Айшолпан. Өте жақсы әңгіме болып жатыр. Өзің туралы айттың, жаңағы пәлсапа туралы айтып жатырмыз. Өмірдің мәні неде деп ойлайсың өзің үшін? Өмірдің мәні? Дәл қазір сен үшін өмірдің мәні неде? Жүректің тыныштығында. Әне? Я шын айтам. Жүрек қашан тыныш болады? Когда сен өзіңнің, қалай айтсам екен, сүйікті нәрсеңмен айналысқанда. Жан-жағыңдағы бауырларың, әкешең амандығында ұйқыңнан тыныш тұрған кезінде мен осы Алматы жер сілкінісі болғанда түсіндім. Просто ұйқыдан аман есен тұру, қорықпай ұйықтап жату, соның өзі бақыт, иә. Ұйқыңнан аман есен тұрған кезде, тамағыңнан ас өтіп тұрған кезде, сол кезде жүрек тыныш болады. Және болашақта енді махаббатыңды жолықтырып, отбасылы болып берді. Ана бақытын көрген кезде одан заман толыға береді шығар деп ойлаймын. Негізі уақыт өткен, уақыт өте келе мен ауыса береді, жаңағы тағы да тілейтін тілектер қосыла береді. Оның барлығына тілекшімін. Өзің самородок дейміз ғой, сондай қыз екенсің. Қорқпа, барлығы жақсы болады. Өзің жаңағы өзіңді өзіңмен салыстыр. Yeah. Сол кезде, ай, Шолпан, красавчик, красавчиксың деп өзің айтасың. Шынымен де, өте үлкен жаңағы жол, өте үлкен путь дейміз ғой, жол өттің, әлі өтіп келесің. Тілекшімін барлығы тек қана жақсы болсын. Біздің мамыз кенгімеге келіп, self-made айдарына осы әдемі айтқан сөздеріне рахмет. Бізден енді сыйлық болсын. Аға, біз күшті сыйлығымыз бар. Әне, ой, қандай күшті бүгін. Табиғат аясында, жаңағы пруттың қасында түсірдік, енді жапырақтардың арасына келіп, міне саған. Мен көрдім, сен блокноттарды жақсы көреді екенсің. Я, бізден саған блокнот ашуға болады. Мен ашқанда блокнот жазамын, алдында салдым ғой. Yeah. Армандар жазып жүрген ғой. Yeah. Айына 200 миллион табам дегенде, біреу жазып жатты, қайратында сондай таппай жатыр. Сол сияқты. Сосын біреу жазып жатты, да енді шүкіршілік жаза бересің ғой дәлші деп. Соқтан, иә, шүкіршілік жазамын. Давай, аша ғой. О. Именной блокнот. Вау! Мен еші атымен. Иә, ішін ашсаң болады. Не, мен көстеген, нараңыздар, достар. Көстеген. Бұл сиқырлы блокнот, Айшолпан. Ішінде жазылғанның барлығы қабылданады. Ішін айтайын саған, армандарың орындалсын. Визуализация. Тілектерің қабылдансын, барлығы жақсы болсын. Аман бол. Енді екеміз бір жақсы бір площадкада кездесейік. Сызғышы бар екен. Сызғышы бар, иә. Бір тілегің болса біздің көрермендерге. Момыске әңгімеге мен шақырғандарыңызға, осындай дәрежеге мені балағандарыңызға көп-көп рахмет. Мен өзім көретін подкасттардың ішіндегі самый авторитетный десем болады, блогерлер, актерлардың арасында. Сондықтан бұйырса, біздің осы подкастымыз миллион просмотрлар жинасын, әрбір адам көріп отқан, жеңіл түрде қабылдап, өзіне керек нәрселерді алса деген үміттемін. Бұйырса, всегда в тренде болыңыздар, просмотрларыңыз миллион миллиардтар жинасын. Аумин. Момыске әңгіме жасасын десе.